бүгіннен бастап қатар өңірде жұма намазын оқуға рұқсат етілді бірақ құлшылық тек мешіт аулаларында атқарылады алматы нұрсұлтан қалаларының жамағаты бір жылдан астам уақыттан бері алғаш рет көппен бірге намаз оқыды бірақ өскемен семей мен тараз қалаларында шектеу әлі сақталған ол жақта аудан тұрғындарына ғана тыйым жоқ ал жұманы тұтас оқуға кедергісі жоқ әзірге алматы мен қызылорда өңірлері мешітке келушілерге маска тағу арақашықтық сақтау маңызды дене қызуы 37 жеті градустан жоғары тұмау және бас ауру белгілері бар адамдар мен 65 жастан асқан қариялардың мешітке бармағаны абзал